Құрметті ата аналар, бүгін сіздерге біздің кереметтей жаңалығымыз бар, яғни бізде жап жаңа өнім. Бұл білім картасы деп аталады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, 1000-нан астам мазмұн қамтылған 120 дана карта. Бұл жерде балаға қол моторикасы арқылы жұмыс істеуге кереметтей мүмкіндік береді. Ата, әже, әке. Мысалы, мына жерде логикалық сұрақтар бар, қараңыздар. Балақай, өзіңді тексер. Әліппе, тақпақ, тілашар, тағы басқа көптеген, өте көп мазмұн бар. Бала үшін кереметтей таптырмас құрылғы. Карталар үлкен, сосын қатты, тоқ көзіне қуатталады. Бір зарядталғанда 5-6 сағат тоқтаусыз жұмыс істей береді. Өзінің қаламы бар, екінші жақ бетінде сурет салуға болады. Я бетке жазу жазады, әріптер жазады, сурет салады және де қайтадан басып өшіріп тастайды, шексіз пайдалана береді. Біздің сіздерге ұсынған білім картасы — бұл Қазақстан нарығында жоқ бірегей жоба. Бұл планшеттің негізгі құндылығы — баланың саусақ моторикасы арқылы миының дамуына және де ішіндегі логикалық ойындар арқылы баланың есте сақтау қабілетінің дамуына өз көмегін береді. Өзі ойнай отырып үйренеді. Ең бастысы, балаңыз зерек, ақылды, есте сақтау қабілеті мықты азамат, тұлға болып қалыптасуына өз көмегін береді. Сондықтан білім картасы мен білім шыңына бірге шығыңыздар.